семейде бүгін қазатым өнеркәсіп ұлттық компаниясының бұрынғы президенті мұхтар жәкішевті мерзімнен бұрын шартты түрде босату туралы шешім қабылданат деп күтілуде сот процесі конференция режимінде өтеді оны қолдауға ондаған адам келді өз сөзінде адвокат бесеков бесеков жәкішевтің мерзімін өтеу кезінде оң мінез құлқымен сипатталатын және қазір ауыр сырқатқа шалдыққан атап өтті 50% еңбекке қабілеттілігінен айырылған үшінші топ мүгедегі әрі артериалды гипертензияға шалдыққан ол туыстарымен кездесу және сәлемдеме қабылдау құқығынсыз камералық жағдайда сегіз айдан астам уақыт қамауда болды материалдық шығынды өтеуге келетін болсақ адвокаттың айтуынша жәкішев Қазатым өнеркәсіптің 200 миллиард теңгеден астам активтерін өтеген колония әкімшілігі жәкішевтің мерзімнен бұрын шартты түрде босату туралы өтінішін қолдады естеріңізге сала кетейік мұхтар сеніп тапсырылған мүлікті ұсырап еткені және жем жемқорлық үшін 2010 жылы 14 жылға сотталды бүгінгі күні ол 10 жыл және екай ай мерзімді кейінге қалдырды Жакышевке қатысты сот үкімі бүгін сағат он жеті оқылады